Нұрсұлтанда сағат 11:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей, алда көретіндеріңіз. Сұрауы көп, себебі жоқ. Алматы қаласында Тәжібаева көшесінде жер астындағы газ құбырынан улы зат сыртқа шыққан деген болжам бар. Оған дейін бір тұрғын газ атылып қайтыс болған. Европа эпидахуалға алаңдай бастады. Испанияда мектеп жабылды. Францияда вирус жұқтырғандардың саны артты. Борық борсыған суға да зәру. Батыс Қазақстан облысындағы Борық елді мекенінің тұрғындары ауыз судан тарығып отыр. Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Павлодар облысының Екібастұз қаласындағы жылу желілерінің 82% тозған. Бұл кеншілер шақардағы жылдар бойы шешімін таппаған ең өзекті мәселе. Жыл сайын қыс мезгілінде жылуға жармай, дірдек қаққан тұрғындар әкімдікке шағым жолдады. Бұл жағдай коммуналдық саланың да әбден ығырын шығарған. Өйткені қақаған аязда тозығы жеткен жылу құбырларын жамап жақсау оңай емес. Бірақ биыл сен қозғалған сыңайлы. Бірнеше жерде жылу магистралі ауыстырылып жатыр. Бірақ одан мәселе түбегейлі шешілмейді. Шағын қаланың қыс мезгіліне дайындығы туралы тілшіміз тарқатсын. Көп қабатты үйдің тұрғындары шағымдарын айтып, бірінші Айғайша Әлімбаеваға келеді. Ол басшылық ететін пәтер иелері кооперативі 30 тұрғын үй бірнеше әлеуметтік мекемеге қызмет көрсетеді. Бұл Екібастұздағы ең ескі шағын аудан. Соңғы 30 жылда жылу жүйесі бір ретте жөндеу көрмеген. Шіріп кеткен құбырлар жамауға да келмейді. Бірінші қатарда тұрған үйлер жылынады, қалғандарына қысым жетпейді. Жылу маусымына дайындық барысында құбырлар тексеруден өткізіледі. Сол кезде тозған құбырлар әр жерден жарылып, үйлердің жертөлелерін су басып кетеді. Бес қабатты бұл үйлер 2013 жылы жаңғыртудан өткен болатын. Жылу жүретін құбырлар мен тораптар ауыстырылды. Бірақ жылу мәселесі оң шешімін табар деген халықтың үміті ақталмады. Олқылықты түбегейлі жою үшін негізгі жылу трассасын ауыстыру керек екен. Сол мүмкіндікке енді ғана қол жетті. Жылу мен қамту жүйесіне шағым өте көп. Жылу беру сапасын арттыру үшін техникалық шешімге сәйкес құбырлардың диаметрін үлкейту керек болды. Алдағы маусымда бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Қазір шамамен 600 метрдей жылу магистралі ауыстырылып, құбырлардың сырты қапталып жатыр. Қазылған орлар мен бұзылған жолдар қыс басталғанша қалпына келтірілмек. Дәл осындай жұмыс жекеменшік тұрғын үй секторында да қарқын алған. Бұл ауданның тұрғындары да қысымның аздығын айтып шағымданады. Жылу барлық үйге біркелкі берілмейді. Жылу бергенде кейбір үйлерге жетеді, кейбір үйлерге жетпей қалады. Бірде сұрасаң, давлениесі дейді. Тетіс кегінде давлениесін көтереді, жақсы болады. Судың давлениесі болмайды. Кегізде көршілеріміз жалғыз етеді. Бізде жылы болса, көршіге нашар келіп атады. Жылу мен қамту ұйымының мамандары жылыту маусымына тұрғындардың өздері де атсалысу керек дейді. Әр тұтынушы үй ішіндегі жылуды реттеуі тиіс екен. Осы жылдан бастап жүйе құбырларын тартып отырмыз. 760 метр осы көше. Олардың бәрі кішкене жалобы болған жылудан былтыр қыста. Биыл енді сол проблемалардың бәрін шешеміз. Осы жылу құбырларын жаңадан тартып отырмыз. Екібастұзда жылу жүйесінің сапасына сын көп. Қала бойынша биыл 3 шақырым жылу құбыры ауыстырылады. Қазіргі уақытта біз Екібастұз қаласында 82% жылу құбырлары нашар болып тұр. Енді 2025 жылға дейін жыл сайын 10 километрдан ауыстырып, 30%-ға дейін төмендетеміз. Екібастұзда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қатысты мәселе жетіп артылады. Көп қабатты үйлердің төбелері тозған, жаңбыр жауса су сорғалайды. Оны қалпына келтіруге Нұрлы жер бағдарламасы бойынша 300 миллион теңге бөлініпті. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар облысынан. 9-шы қыркүйекте түнгі сағат 2-лер шамасында Алматыдағы Патшайым Тәжібаева көшесінде жер астындағы газ құбырынан улы зат аспанға атылған. Абырой болғанда тұрғындар дер кезінде құтқару қызметіне хабарласып, апаттың алдын алған. Тұрғындардың жеті түнде бұлай сақ жатуына себеп жоқ емес. 10 күн бұрын дәл осы көшедегі 145-ші үйде бөлменің ішіне жиналып қалған газ жарылып, үй иесі қаза тапқан. Бойларын үрей билеген тұрғындар қайғылы жағдайлардың қайталанбасына кім кепіл дейді?
Мынау бір шырпыдан астан кестен болған ей. Светлана Поварованың айтуынша, 31 тамыз күні күйеуі марқұм Александр Поваров таңға жоқ жуынатын бөлмеде темек тұтатпақ болып, оттығын жаққанда жарылыс болған. Қысымның қатты болғаны соншалық, терезені жұлып 10 метр жерге лақтырған. Денесінің 90%-ын күйік шалған үй иесі ауруханада жан тапсырады. Светлана Поварова газ үйге сырттан септик құбыры арқылы кірген деп отыр. Так как у нас здесь нет газового оборудования. Жарылыс болған күні жуынатын бөлмеге кірсем, қол жуғышта от лаулап жатыр. Демек, газ сол тесіктен кірген. Апат қызметінің өкілдері жарылыс септик құбырға жиналған қалдықтардың қысымынан болды дейді. Бұл мүмкін емес. Септикті ашып көрді. Ол жерде жиналған қалдық жоқ, тап-таза. Ол жер толқынды жабынмен жабылған, яғни ауа өткізіп тұрады. Жақында ғана жасатқанбыз. Үйдің ішінде де бөтен иіс болған емес. Қайғылы оқиғадан соң газбен қамтамасыз ететін компания жер астындағы газ құбырын қазып тексерген. Ешқандай ақау таппадық деп қайта жабады. Ал арада 10 күн өткенде, кеше түнде дәл осы көшеде тағы да тас жолдың астынан будақтап газ атқылаған. Жарылыстан қорқып қалған тұрғындар улы газ тағы қай жерден шығар екен деп алаңдаулы. Вот, люди говорят, вы ничего не докажете. Вот газ бьет. Это не передать вообще словами. Сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Басында не болып жатқанын түсіне алмадық. Таладағы испен демалу мүмкін болмады. Осы трасса арқылы бірнеше коммуникация жүргізілген. Біз өзімізді жарылғыш бөшкенің үстінде отырғандай сезінеміз. 10 күн бұрын бір жарылыс. Түнде міне тағы сол жағдай. Жер астындағы пластик құбырлар сыртқы қысымның әсерінен зақымдалып, жер бетіне газ атқылаған дейді құзырлы мекеме өкілдері. Яғни жол жасағанда түрлі гидросоққылар болуы мүмкін. Ал адам өліміне әкелген жарылысқа көшедегі құбырлардың қатысы жоқ деген далға тартты. 31 августа 31 тамыз күні бізге төтенше жағдайлар қызметінен арыз келіп түсті. Болған жағдай туралы акт жасалды. Бірақ жарылыс табиғи газден болмаған. Біз шұғыл түрде жер астындағы газ құбырын тексердік. Онда газдың сыртқа шығып жатқаны анықталмады. Тұрғындар септик құдықтағы қалдықтардың қысымы жарылыс болатындай қуатты емес дейді. Істің анық-қанығын сот шешеді. Гүлжан Көленқызы, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы. Ақтөбе облысында тұмауға қарсы егу шаралары биыл әдеттегіден ерте басталатын болды. Бұның себебін медицина мамандары COVID-19 вирусымен байланыстырып отыр. Бұрынғыдай диспансерлік есепте тұрған созылмалы жүрек қан тамырлар және тыныс алу жолдары ауруына шалдыққан азаматтар, жүкті әйелдер, сәбилер үйінің тәрбиеленушілері және медицина қызметкерлері тегін егілетін болады. Ал өзгелер үшін ақылы бағасы 1500-2000 теңге аралығында. Тұмауға қарсы вакцинаны өңір көрші Ресейден сатып алып жатыр. Оған облыс бюджетінен 68 миллион теңге бөлінген. Шамамен 100 мыңға жуық вакцина алынады. Еске сала кетейік, өткен бір жылда 220 ақтөбелік тұмаумен науқастанған. Бұл жылдың ерекшелігі тұмаумен коронавирус бірге қосылып ауырған науқастар жағымсыз әсерлері жоғары болуы мүмкін. Сондықтан біз тұрғындарымызды осы тұмауға қарсы вакцина егілуге шақырамыз. Өзінің тұрғылықты мекен жайы бойынша емханаға барып, өз еркімен алады. Ал Испанияның солтүстігіндегі автономды қоғамдастық бас жеріне орналасқан бастауыш мектеп жабылды. Оған мекемедегі бірнеше мұғалімде коронавирус індетінің анықталуы себеп болды. Аймақ оқушылары 6 ай үзілістен кейін партаға қайта отырған еді. Кей сарапшылар елде оқу орындарының ашылуы коронавирус дертінің белең алуына да себеп болуы мүмкін деп болжаған болатын. Қазір балалар қашықтан оқу форматына көшті, кейбіреулері карантинде отыр. Айта кетейік, Испания еуроодақтағы коронавирус індетінен ең қатты зардап шеккен елдердің бірі. Эпидемия басталғалы, онда 554 мың адам індеттің ілмегіне ілініп, 30 мыңға жуығы қауіпті инфекциядан көз жұмған. Шілде айының ортасынан бастап вирус жұқтырғандар саны арта түсті. Кейін жағдай тұрақталған сияқты еді. Алайда соңғы тәулікте 4 мыңға жуық адамға коронавирус диагнозы қойылды. Барлық өңірдегі мектептер бір уақытта ашылған жоқ. Кейбіреулер жұмысын бір немесе екі апта кеш бастады. Сондықтан білім ордаларындағы эпидахуалда әртүрлі уақытта ушығуы мүмкін. Бүгінде егде жастағыларға қарағанда коронавируспен көбінесе жас буын ауырып жатыр. Оған жеткіншектердің түнгі клубтарда көптеп жиналуы себеп болды.
Президент Дональд Трамп коронавирус эпидемиясымен күрес жүре берет, алайда ақыш енді карантинге жабылмайды деп мәлімдеді. Ал вирустың жолын кесуге, таралуына тосқауыл қою мақсатында бұған дейінде бірнеше шешім қабылданған. Мысалы, санитарлық мәселелер пысықталып, кейбір қалыпты тіршілікке шектеу қойылды. Енді штаттардың барлығы толық ашылады. Айта кетейік, бүгінде ақыш коронавирусқа шалдыққан науқастар саны бойынша, өлім-жітім көрсеткіші бойынша да әлемде бірінші орында тұрған ел. Түркияда бетперде тағып жүруге қатысты тәртіп қатаңдатылды. Жаңа шешімге сәйкес енді адамдар бетпердені барлық қоғамды орындармен бірге көше, саябақ және жағажайларда да тағып жүруге міндетті. Бұдан бөлек қоғамдық тамақтан орындармен қонақ үйлерде түнгі 12-ден кейін ойын сауық шараларын өткізуге тыйым салынды. Бетпердені тақпай әлеуметтік арақашықтықты бұзғандарға айыппұл салынбақ. Айта кетейік, Түркияда індет таралғалы дертке 284 мыңнан астам адам шалдыққан. Соңғы уақытта вирусты жұқтырғандардың қарасы қайта өскен. Ал Индонезия астанасында індеттің өршуіне байланысты келесі аптадан бастап шектеу шаралары қайта күшейді. Жергілікті билік сәуірден маусым айына дейін қолданылған барлық әлеуметтік-экономикалық шектеулерді енгізетінін жариялады. Көптеген кәсіпорын қызметкерлерін қашықтан жұмыс істеуге көшеді. Мейрамханалар мен дәмханалар адамдарға тағамдарды өзімен бірге алып кету жүйесі бойынша ғана жұмыс істейді. Ал ресми дерекке қарағанда Джакартада вирусты жұқтырғандардың саны 43 мыңнан асқан. Дерттен 1 мыңнан астам науқас көз жұмған. Жағдай өте ауыр. Сау жүрген адамның аяғастан ауырып қалғанын естейсің. Ал ауруханаға барайын десең, орын жоқ. Бұл өте алаңдатарлық жағдай. Ал Германияда африкалық доңыз обасы тіркелді. Бұл туралы осы елдің ауыл шаруашылық министрі Юлия Клекнер мәлімдеді. Ауру Берлин өңіріндегі Бранденбург мекеніндегі жабайы қабаннан шыққан. Жалпы Африкада пайда болған доңыз обасы Азия мен Европа құрлығына өткен ғасырдың ортасында тараған. Бірақ оның адамға еш қауіпі жоқ. Ал дертке шалдыққан жануар көп өмір сүрмейді. Оған қарсы әлі вакцина табылмаған. Өткен тамыз айының бас кезінде африкалық доңыз обасы Болгария, Румения, Литва, Польша және Украинада таралып, евродақ індетпен күреске 3 миллион евроға жуық қаржы бөлген еді. Енді шетел басылымдарына өзек болған материалдарға шолу жасайық. Бізбен бірге болыңыздар. Коронавирус Еуропалық одақтың сыртқы саясатының әлсіздігін айқындап берді, деп жазады Монд журналисі Сильви Кауфман. Еуропаның солтүстік пен оңтүстікке шығыста және батыста туындаған проблемалармен күресуге күші жете ме? Еуропалық комиссияның басшысы Урсула фон дер Ляйен наурыз айының басында Еуропалық одақ шыңыраудың шетінде болғанын еске түсіреді. Қиындықтың негізгі себебі біртұтас нарық пен Шенген аймағының пандемияның қысымына төтеп бере алмауы, бірлескен санитар гигиеналық жоспардың болмауы әр елді өз бетімен әрекет етуге итермеледі. Одақ күйреуге шақ қалғанда аяқ асты жағдай өзгеріп сала берді, дейді фон дер Ляйен. Еуропалық комиссияның француз-герман бастамасының негізінде дайындаған жобасы одақтағы ынтымақтастықты арттыруға түрткі болды. Бұл бағдарлама Еуропалық одақ экономикасын пандемия салдарынан сауықтыруға бағытталған, деп жалғастырады Кауфман. Еуропалық одақ қазірдің өзінде ішкі проблемаларын ұтымды шешуге керемет дағдыланған. Мен сыртқы саясат туралы бұлай деуге келмейді. Оңтүстігінде Ливия, Сахел, Сирия, Ливан мемлекеттерінде соғыс өрті өршіп тұрса, қазір шығыс жерорта теңізінде де жағдай ушығып барады. Мұнда түріктердің талаптары шиеленісті тудырып отыр. Шығысында Белоруссиядағы халықтық наразылық қозғалыстар күш алды. Ал солтүстігіндегі тарихи көршісі Ресеймен қарым-қатынасы да керемет емес. Батысында Британ Брекзиті жүріп жатыр. Бұл шекаралас көршілер ғана. Әлемдік алпауыт Америка Құрама Штаттарымен қарым-қатынас туралы айтатын болсақ, еуропалықтар үшінші қарашада өтетін кездесуге үміт артып отыр. Сондықтан қазіргі жағдайға төтеп беру үшін еуропалық одаққа екі нәрсе керек. Бірлік пен ақша, деп түйіндейді Сильви Кауфман.
коронавирус дәуіріндегі білім беру жүйесі Евроньюс тілшісі Елена Каваллоне Римдегі Ла Сапиенца университетіндегі оқу барысы туралы хабарлайды. Күндізгі бөлімде оқитын студенттер саны бойынша бұл Еуропадағы ең үлкен университет. Алдағы екі аптада ол пандемия жағдайында студенттерді қабылдауға дайындалып жатыр. Бірнеше айлық қашықтықтан оқудан кейін студенттердің бір бөлігі оқу ордасының қабырғасына қайта оралады. Белгілі бір күні және белгілі бір сағатта аудиторияда кім болатындығы туралы нақты ақпаратты біз онлайн тіркелу жүйесі арқылы аламыз. Сонымен қатар біз барлық студенттерден үкімет ұсынған иммуни қосымшасын телефондарына орнатуды сұраймыз. Бұл арнайы қосымша ауруды жұқтыру және оның таралу тізбектерін бақылауда ұстау үшін қажет деп түсіндіреді университет ректоры Евгенио Гаудио. Үйде отырған студенттер үшін әр дәріс онлайн режимінде өткізіледі. Бұл дегеніміз мұғалімдер зертханалардағы практикалық курстарда жаңа технологияларды қолданады. Аудиториялар мұндай жағдайға дайын емес еді. Олар толықтай қайта жабдықталған. Дегенмен студенттер оқу процесінің қалай ұйымдастырылғандығы туралы әлі де бейхабар болып шықты. Мысалы, Римде тұрмайтын студенттер әлі күнге дейін Астанаға келу керек пе, баспана іздеу керек пе білмейді. 1,5 миллионнан астам студент Италия университетінде оқиды. Тәжтажалдан ең көп зардап шеккен Италия үшін оқу процесін дұрыс ұйымдастыру үлкен сынақ іспетті. Иттерде экологияға зиянын тигізеді екен. Немістің Süddeutsche Zeitung басылымы Берлин техникалық университетінің экологтарының зерттеуінің нәтижесі туралы жазыпты. Салмағы 15 килограмм тартатын иттің 13 жыл өмірінде қоршаған ортаға келтіретін зияны бір Mercedes M-класс машинасының өндірісі немесе Берлиннен Барселонаға дейінгі 13 әуе рейсі келтіретін шығындармен пара-пар екен. Әсіресе иттер тамағының климатқа теріс әсері мол болып шықты. Ит тағамдары тек ет қалдықтарынан тұрады деу қате. Егер төрт аяқтылар азығын дайындауда ет қалдықтары ғана қолданылатын болса, қоршаған ортаға тигізер зияны мардымсыз болар еді, дейді Финк Байнер. Зерттеушілер иттердің нәжістері де зиянды екенін анықтады. Оның құрамындағы минералдар мен ауыр металдар топыраққа зиян келтіреді. Сондықтан ит иелері үй жануарларының артынан жинап жүруі тиіс. Мұның астарында тек тазалық қана емес, экологиялық міндет те бар. Сонымен климатқа жаныңыз ашыса, үй жануарлары таңдаған кезде автокөлік таңдағандай оның мөлшеріне назар аударғаныңыз абзал деп кеңес береді экологтар. Бәрі қарапайым, кішкентай тағамды аз тұтынады, нәжісі де көп емес, сәйкесінше қоршаған ортаға тигізер зияны да аз. Салмағы 7,5 килограмм ит өмірінің 8 жылында қоршаған ортаға шамамен 3 тонна көмірқышқыл газын шығарады. Ал 18 жастан асқан 30 келілік иттен келер зиян бұл көрсеткіштен 6 есеге көп делінген мақалада. Иорданияның қару-жара қоймасында жойқын жарылыс болды. Салдарынан екі адам мерт болып, тағы үшеуі жарақаттанды. Зарка қаласының маңында ондаған әскери база орналасқан екен. Ақпарат көздерінің хабарлауынша жарылыс солардың бірінде болған. Алдын ала болжам бойынша төтенше оқиғаға қысқа тұйықталу себеп болды. Ал кей мамандар қолданылу мерзімі жарамсыз болған қару-жарақтың күлі көкке ұшқанын хабарлайды. Ал Қытайдағы Гуандун провинциясының Худжай қаласында да жарылыс болды. Оқиға мейрамхананың маңында орын алған. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша 3 адам жарақат алған. Әзірге олардың нақты саны анықталған жоқ. Жарылыстың күшінен ғимараттың бірінші қабаты қирап қалған. Алдын ала болжам бойынша газ жарылған көрінеді. Қазір оқиға орнында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Ал ақш президенті Дональд Трамп Ауғанстан мен Иракта америкалық сарбаздардың санын қысқартатын ресми түрде мәлім етті. Оның айтуынша Ауған жерінде жүрген қарулы күштің қатары 4000-ға дейін азаятын болады. Ал Ирактағы жасақтар саны 2000-ға дейін сирейді. Жақын арада ақыштың мемлекеттік хатшысы Майкл Помпео Катар астанасы Докаға барып, осы мәселе аясында бейбіт келіссөздер өткізбек ниетте. I can
Мемлекеттік хатшы Майкл Помпео Доха қаласына барып, бейбіт келіссөздер жүргізетін болады. Жалпы екі жақ келіссөздерінің басталғанына біраз уақыт болды. Олармен арадағы қарым-қатынасымыз да жаман емес. Ауғанстан билігімен бірлесе істеген жұмысымыздың нәтижесі көңіл көншітеді. Ақпан айынан бері Ауған жерінде жүрген бірде-бір әскери қаза тапқан жоқ. Бұл жақсы жетістік. Ал Колумбиядағы полиция қызметкерлерінің озбырлығына қатысты ұйымдастырылған жаппай ереуіл тәртіпсіздікке ұласты. Салдарынан 8 адам мерт болды. Билік өкілдерінің хабарлауынша тағы 150-ге жуық адам жарақат алған. Олардың 100-і полиция қызметкері. Ел астанасында 70 адам қамауға алынды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша наразылық акциясы Богата, Меделин, Ибаги мен Перьер қаласында ұйымдастырылған. Айта кетсек, халықтың ашуға бой алдыруына 46 жастағы Хавьер Арданезаның полиция өкілдерінің қолынан қаза табуы түрткі болды. Әлеуметтік ара қашықтықты сақтамаған Хавьераны тәртіп сақшылары тұтқындау кезінде бірнеше рет электр есеңгіреткішті қолданған екен. Салдарына марқұм ауруханада жан тапсырған. Үкіметпен құқық қорғаушылар бұл іске қатысты тергеу жүргізіп жатыр. Оқиғаның егжей-тегжейі анықталып, айыптылар жазаға тартылатын болады. Барлығы заң жүзінде тексерілет. Оған уәде берем. Германияда мәдениет пен өнер саласының өкілдері және фестиваль концерт ұйымдастырушыларының шеруі өтті. Елдің түкпір-түкпірінен осы шараға қатысу үшін 7000-дай адам Берлинге келді. Пандемияның кесірінен көбісі наурыз айынан бері жұмыссыз отыр. Кейбір фирмалардың иелері табыстары 95% азайғанын айтады. Бұл сала пайда негізінен бұқаралық шаралардан түседі. Германияда жылдың аяғына дейін конгресстер, жәрмеңкелер мен фестивальдер өткізуге тыйым салынды. Осының кесірінен дыбыс режиссерлері, көлік жүргізушілер, көрме орталықтарының иелерімен бастап, аспашылар мен әншілерге дейін көптеген адам нәпақасыз қалды. Алдын-ала мәлімет бойынша олардың саны 1 миллионға жетуі мүмкін. Шерушілер үкіметтен қолдау сұрап отыр. Карантин кезінде мәдениет пен өнер саласының қызметкерлері қаржылай көмекпен қамтылған. Мәселен, ірі компанияларда айына 50 мың евроға дейін бөліп беріп жүрді. Алайда шерушілердің айтуынша бұл қаражат жеткіліксіз. Ал Ұлыбритания үкіметі Брекзит бойынша кей баптары халықаралық құққа қайшы келетін заң жобасын ұсынды. Бұл құжат Еуроодақ басшылығымен қатар Уэльс пен Шотландияның да наразылығын тудырды. Ұлыбритания құрамындағы осы өңірлер Лондон еліндегі билікті орталықтандыруға тырысып отыр дейді. Ал Еуроодақ басшылығы жаңа заң қос тарап бекіткен Брекзит бойынша келісімді атап айтқанда Солтүстік Ирландия мәртебесі жөніндегі хаттамаға қайшы келіп отырғанына өз алаңдаушылығын білдірді. Еврокомиссия басшысының пікірінше Ұлыбританияның ішкі нарықтар жөнінде жаңа заң қабылдануы өзара сенімді бұзып, екі жақты сауда келіссөздердің өтуіне жол бермейді. Ұлыбритания билігінен Еуроодақтан шығу келісімін, оның ішінде Ирландия және Солтүстік Ирландия жөніндегі хаттаманы уақытылы әрі толығымен орындайтынын растауын сұрадым. Келісім бойынша бірлескен комитеттің кезектен тыс жиналысын тез арада өткізуді ұсындым. Британиялық серіктестеріміз осы заң жобасы бойынша сауалдарымызға жауап беруі тиіс. АКШ Кубаға қатысты эмбаргоны тағы бір жылға ұзарту туралы шешім қабылдады. Дональд Трамптың хабарлауынша шектеу 2021 жылдың 14-ші қыркүйегіне дейін жалғасады. Сонымен қатар ақ үй басшысы Кубаға қатысты өз өкілеттілігін де ұзартып отыр. Естеріңізге салайық, Құрама Штаттар мен Куба арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 1961 жылы үзілген. Салдарынан тараптар бір-біріне сауда саласында экономикалық санкциялар енгізген еді. Ал 2014 жылы Барак Обаманың билік етуі кезінде қатаң шектеу шаралары жұмсарғанмен кейін Трамп бұл саясатты қателік деп санап, эмбаргоны қайта қатаңдата бастады. АКШ мемлекеттік департаменті осы елде жүрген 1000-нан астам қытайлық студент пен аспирантқа берілген визаның күшін жоятынын жариялады. Шешім ұлттық қауіпсіздікті қорғау мақсатында қабылданған. Ішкі қауіпсіздік министрлігі бұл Қытайдың студенттік визаларды пайдаланып құпия зерттеулерді ұрлауын болдырмау үшін қолға алған. Айта кетейік, мамырдың 29 күні АКШ президенті Дональд Трамп ресми Бейжіңнің Гонконгтың ұлттық қауіпсіздігі жайлы заң қабылдауына байланысты Қытай азаматтарына виза беру
беруге шектеулер енгізетін жариялаған. Қытай билігі Вашингтонның мұндай әрекетіне наразылығын танытқан еді. Беру портында өрт шығып, осы ауданға жақын жердегі компаниялар қызметкерлерін эвакуациялады. Анығында көлік майы мен дөңгелектер қоймасы өртенді. Бірақ оның неден тұтанғаны белгісіз. Тілсіз жаумен күреске әскери тікұшақтар жұмылдырылды. Еске сала кетейік, тамыздың 4-ті күні Беру кемежайындағы қоймалардың бірінде жарылыс болып, 190-нан астам адам қаза тапты. 6000 тұрғын жарақат алды. 300 мыңнан астам азамат баспанасыз қалды. Жойқын жарылыстан елдегі жалғыз астық қоймасы қирап, 6 аурухана бүлінген еді. Қалада 19-шы қыркүйекке дейін төтенше жағдай жарияланды. Алақыштың солтүстік Каролина штатында орман өртінен тағы 3 адам мерт болды. Осылайша аймақта өршіп тұрған апаттан 10-нан астам адам жан тапсырды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша мерт болған 2 адамның денесі бір жерде табылған. Екіншісі өз көлігінің ішінен табылды. Айта кетейік, қазір штат аумағына лезде шарпып жатқан орман өрті бірнеше елді мекенге қауіп төндіріп тұр. Апаттан 10-даған баспана күлге айналды. Жергілікті билік тұрғындарды эвакуациялау туралы шешім қабылдап, кей өңірлерде төтенше жағдай режимін жариялады. Тілсіз жаумен мыңдаған маман арпалысып жатыр. Өрт сөндіру жұмыстарына арнайы техника мен тікұшақтар тартылды. Өкінішке орай өрттің өршуіне аптап ыстық пен қатты жел кедергі келтіруде. Ақштада орман өрті ырық бермей тұр, апаттан 8 адам мерт болды. Тілсіз жау оңдаған баспанамен көліктерді күлге айналдырды. Қызыл жалын мыңдаған гектар жерді тып-типыл еткен. Өрттен әсіресе Орегон мен Калифорния штаттары есеңгіреп қалды. Қазір апаттан келген шығын мөлшері есептелуде. Мамандардың айтуынша, аймақта 100-ге жуық өрт ошағы тіркелген. Штат губернаторы 40 мың адамның эвакуацияланғанын хабарлады. Айта кетсек, өрттің тез жайылуына қатты жел себеп болып отыр. Қазір Орегон штатында тілсіз жауды ауыздықтау үшін 3 мыңға жуық маман жұмылдырылды. Ал Алматы облысында жалпы сомасы 1 миллион теңге көлемінде жалған ақша жасап айналымға енгізбек болған азамат 2,5 жылға сотталды. Бұл туралы экономикалық тергеу департаменті хабарлады. Сот шешімімен Алматы қаласының 1988 жылғы тұрғыны Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 231 бабы 1 тармағына сәйкес кінәлі деп танылып, 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Оның үйін тінту барысында 4 қағазында басылған номиналды 5000 және 10000 теңгелік жалған купюралар табылған. Қызылорда қаласының тұрғынның қолын ара шағып алды. Құтқарушылардың көмегіне жүгінуге тура келген. Ал Шымкент қаласында енді салынып жатқан бизнес нысанның шатыры түгі қалмай өртеніп кетті. Осы және өзге де тосын оқиғалар оқыс оқиға айдарында. Қостанайда 9 қабат үйдің кіреберісінің бірінде қоқыс құбыры өртеніп, 60 адам қауіпсіз жерге шығарылды. Оның 17-сі бала. Қою қара түтін мен қолқаны қабатын иіс тұрғындардың зәре құтын қашырыпты. Өрт шарпыған алаң 9 шаршы метрге жеткен. Оқиға орнына жеке құрамның 15 қызметкері мен 4 техникасы жұмылдырылды. Өрттің шығуына қоқыс құбырына абайсызда тұтанған зат түсіп кеткен болуы мүмкін дейді мамандар. Қызылордалық келіншектің қолын ара шағып алып, құтқарушылардың көмегіне жүгінуге тура келді. Саусағы көп боп ісіп кеткен ол жүзігін шығара алмай жаны қиналғанын айтады. Құтқарушыларды шақырғанда олар дәрігерлерге сілтеген. Ақыры жедел жәрдем келіп, кейін қайтадан құтқарушыларды шақырыпты. Жәбірленушінің саусағындағы алтын жүзікті аралап алуға тура келді. Қазір зардап шегуші өзін жақсы сезінеді. Шымкент қаласында құрылысы аяқталуға жақын қалған жергілікті бизнес өкіліне тиесілі 2 қабатты ғимараттың шатыры жанып кетті. Салдарынан ауданы 432 шаршы метр ғимараттың ішіндегі құрылыс заттары да жарамсыз болып қалған. Өрт 12-ден 19 кеткенде бет қайтарылды, және 12-ден 40 кеткен толықта жойылды. Өрт сөндіруге 6 өрт сөндіру техникасымен 232 жеке құрам жұмылдырылды.
өрт сөндіру барысында зардап шеккендер жоқ, және өрттің келтірілген залалмен шығу себебі анықталуда. Осыдан бірнеше күн бұрын аса ірі мөлшерде есірткі заттарын тасымалдап ұсталған азаматтың бейне жазбасы пайда болды. Оқиға Алматы Өскемен тасжолының бойында болған. Патрульде тұрған полицейлер Toyota Camry автокөлігін тоқтатқан. Көлікті тінту барысында есік және орындық жақтауларында жасырылған 6 келі есірткі тәркіленді. 53 жастағы жүргізушіге аса ірі көлемде есірткі тасымалдау бабы бойынша іс қозғалды. Павлодар облысында ВАЗ-2114 көлігін тізгіндеген 27 жастағы азамат көлік тізгініне ие бола алмай жол жиегіндегі қоршауға соғылды. Аса жоғары жылдамдықта келе жатқан оның көлігінің сау тамтығы қалмаған. Абырой болғанда жүргізушінің өзі аман қалды. Оқиға орнына дереу жеткен жол жиегіндегі жедел әрекет ету бригадасы мамандары азаматтың сол аяғы сынған деп. Қазір ол Павлодар қаласының нөмір 1-ші ауруханасында жатыр. Кеше Астрахань Маңғыстау су құбыры жарылды. Бұл апаттық жағдай Атырау облысына қарасты Жылой ауданының аумағында орын алған. Басты себеп су құбырының ескіруі деп отыр жауапты мамандар. Себебі 32 жыл бұрын, яғни 1988 жылы пайдалануға берілген құбырдың тозығы жеткен. Жалпы биыл Жылой ауданының орталығы Құлсары қаласы мен Майкөмген елдімекенінің аралығында 50 километр су құбырын жөндеу жоспарланған екен. Алайда сол жөндеуге жетпей апаттық жағдай орын алып отыр. Жауапты мамандар жарылған су құбырын бүгін қалыпқа келтіруге тырысамыз дейді. Осы Астрахань Маңғыстау су құбыры жарылуына Маңғыстау өңіріндегі 3 аудан мен 1 қала халқы ауыз сусыз қалуы мүмкін. Жергілікті атқарушы органдар Жаңаөзенге қарайтын Теңге, Рақат ауылдарына, Бейнеу ауданындағы 6 ауыл, Қарақия ауданында 2 елді мекен мен Маңғыстау ауданындағы 5 ауыл халқына су тапшылығы болары кешеден бері ескертіп жатыр. Жалпы Бейнеу ауданындағы резервуарларда ауыз судың қоры алдағы 7 тәулікке Жаңаөзенде 1,5 тәулікке жетеді деп болжаған еді. Ал Маңғыстау ауданына қарасты Тұщығұдық, Шебір, Қызан, Ашмырау және Сайөтес ауылдарында су қоры 3-4 күнге жетеді деп күтілуде. Ал Батыс Қазақстан облысындағы Боргелді мекенінің тұрғындары ауыз судан тарығып отыр. Адам түгелі мал шетін су қалған жоқ деп шырпыр болған жұрт жергілікті биліктен мәселенің тездеп шешілген талап етеді. Қазір небары 35 үй қалған ауылға Фурман каналынан келетін су тартылып, соңғы айда мүлде келмей қалған. Бұрын бұл каналға су жайық көшім ирригациялық желісі арқылы жететін аудан басшылары каналға су тамыз айында жіберілген, алайда қысым төмен болғандықтан ауылға әлі жетпей жатқанын айтады. Су беріліп жатыр. Ауылға 2-3 шақырымдай су жетпей тұр. Себебі артында нөмірі су қоймасында еңбек түсіп кетіп, судан давление болмай тұр. Судан тарық көрген шаруалардың мәселесі шешілетін болды. Бұған дейін Түркістан облысы Отырар ауданының диқандары ала жаздай ағын судың азабын көріп келе жатқан жайында бірнеше рет айтқан болатынбыз. Ауданға арнайы барып шаруалармен кездескен Қазсушар республикалық кәсіпорнының облыстық бөлімшесінің басшысы бұл мәселені түбегейлі шешетінін айтты. Диқандарды діңкелеткен түйткіл қалай тарқатылады? Тілшіміз Жандос Жұмабек айтып берсін. Тіршілік нәрінен тарығып, қораудың аза қалдында тұрған мына дақылдарды біз осыдан бір ай бұрын таспалағанбыз. Ұзындығы 41 шақырым болатын Алтынбеков каналының бойында 4-5 елді мекен 13 мың гектар суғармалы жер бар. Жылда жаз ортасына қарай етектегі егіс алқаптарына су жетпей қалады. Шырылдаған шаруалар шырғалаңға түседі. Соның салдарынан 100 гектардан астам жүгері жоңышқа, бақша дақылдары жеміс бермейді. Еткен еңбек еш кетеді. Әбден ашынған ауыл тұрғындары бұл мәселені бірнеше мәрте көтерді. Судың тапшылығына байланысты егістің қорауатқан рас. Осыдан кейін жауапты сала мамандары іле шала Қараспан су қоймасынан қосымша 9 текше метр су бөлдіргенімен етектегі ағайынға жеткенше жол жөнекей жырымдап ұрлайтындар көбейді. Ауданға арнайы келіп түйткілмен терең танысқан Қазсушар бөлімшесінің басшысына шаруалар өз ұсыныстарын айтты. Бізге мына жаңалдегі ақын жақта қарабілді қосып берсе, одан бұрын Қызылдудағы су насос қойылған жер бар, сол жерде 5 насос қойып берсе, біз судан тапшылықтан көрмейміз. Өйткені жоғары жақтан табиғат бірде жауын жауады, бірде жаумайды.
бірде қар болады, бірде қар болмайды. Ал анау Сырдариядан біз тартып аламыз. Халық, мысалы, бір гектарға 2 мың 4 мың суарған еккен егінін су алып, іштеңге жетпейді. Шаруалардың айтып отырғаны, Алтынбеков каналындағы су бізге толық жетпейді. Сондықтан Сырдарияның бойына насос қойып берсе дейді. Себебі Алтынбеков каналы бірнеше жылдан бері тазаланбаған, іші шөп шаламға толып, су дұрыс ақпайды. Ал суға жауапты мамандар Алтынбеков каналын толық тазалаудан өткізіп, бетондап береміз деп отыр. Сонда ағын су жол жөнекей сырап болмай, діттеген жеріне еш кедергісіз жетеді. Қазір таңдамда 17 километр бетондалған. Қалған 24 километрі екі жобамыз бар бізде, құны 2,1 миллиард теңге құрайтын. Бас директорын қолдаумен енді жыл жоспарға кіргіземіз, республика бюджетіне қаражат сұрап. Сол кезде мынау судың пайдалану әсер коэффициенті жоғарылап, су өткізу қабілеті жоғарылайды. Қазір біз құр отырмай, өзіміздің техниканы жүгіндіріп, қазір драглайн жұмыс істеп жатыр, механикалық тазалау жұмыстары 9 километрде жүреді. Оған дейін біз 6 километрді тазалап қойдық. Бүгінгі таңда Түркістан облысы бойынша 574 мың гектар суғармалы алқап бар. Қазсушардың облыстық бөлімшесі соның 313 мың гектарын ағын сумен қамтамасыз етеді. Биылғы суғару кезеңі күрделі өтті дейді мамандар. Жауын шашының аз болуына байланысты өзен көлдер мен су қоймаларынан келетін су мөлшері де 30% азайған. Дегенмен бүгінгі таңда өңірдегі суғару науқаны 95% аяқталды. Қазіргі таңда өңірде суғармалы жүйелерді қайта жаңғырту жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Жандос Жұмабек, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Елде киім тігу көрсеткіші төмендеп, баға көтерілді. Карантин кезінде 7 миллиондай қазақстандыққа әлеуметтік қолдау жасалды. Және әлемдегі ең танымал мобильді қосымшалар анықталды. Осы және өзге іскерлік ақпаратпен Талғатбек Абдығожа таныстырады. Талғатбек, тізгін өзіңізде. Рахмет жандар, ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Соңғы кезде әлеуметтік желіде қысқа бейнероликтердің көбейгенін байқаған боларсыз, бұл TikTok-ты қолданушылар санының көбейгенін көрсетеді. Толығырақ сәлден кейін. Қысқа бейнеролик түсіріп жариялауға ыңғайланған TikTok әлемдегі ең танымал мобильді қосымшаға айналды. Қолданушылар оны 60 миллион рет жүктеген. Ал екінші орында Zoom платформасы. Үздік үштікке TikTok-тың баламасы Snack Video кіреді. Соңғы уақытта оны қолданушылар саны күрт артқан. Себебі Қытайдың TikTok қосымшасын қолдануға Үндістан билігі тыйым салды. АқШ пен арада дау бар. Олар TikTok қосымшасы қолданушылардың жеке мәліметін ұрлайды деп күдіктенеді. Бұған дейін президент Дональд Трамп TikTok-ты жасаушылар 12 қарашаға дейін акцияларының 100%-ын АқШ-қа сату керек немесе Америкадағы қызметін тоқтатады деп жариялаған болатын. Сондай-ақ ол қытайлық компанияға жүйедегі америкалықтардың барлық мәліметін өшіріп, бұл туралы шетел инвесторларымен жұмыс жасайтын комитетке есеп берсін деген талап қойды. Төтенше жағдай режимі кезінде, нақтырақ айтсақ, 16 наурыз бен 11 мамыр аралығында 4 миллион 600 мыңдай адамға 322 миллиард теңге әлеуметтік төлем тағайындалды. Ал төтенше жағдай алынып, карантиндік шектеу шаралары қолданылған кезде 2 миллион 400 мыңдай адам 42 500 теңге көлемінде төлем жасалды. Әлеуметтік қолдауды алуға өтініштер 1 қыркүйекке дейін қабылданды. Өтініштері кері қайтарылғандар 1 желтоқсанға дейін шағымдануға болады. Осыған байланысты қазір еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мен мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры азаматтардың шағымдарын қайта қарау бойынша жұмысты жалғастырып жатыр. Биыл қаңтар мен шілде аралығында елде киім тігу көрсеткіші 1,3%-ке кеміді. Десе де ақшалай құны былтырмен салыстырғанда 2,3%-ке артқан. Яғни 7 айда отандық кәсіпорында 22,3 миллиард теңгенің киімін тікті. EnergyProm.kz сайтының мәліметіне қарағанда елде балалар киімінің өндірісі 44%-ке, ал жемпір көйлек тігу 40%-ке кеміген. Әсіресе мектеп формасын тігетін кәсіпорындар айтарлықтай шығынға батқан. Өздеріңізге белгілі, биыл оқушыларға мектеп формасын кию талабы болған жоқ. Сондықтан балалар киімінің саудасы 95%-ке қысқарған. Ал баға жылдан жылға өсіп барады. Биыл қаңтар мен тамыз аралығында киім-кешектің бөлшек саудадағы бағасы 4,5%-ке қымбаттаған. Айта кетейік, Қазақстан бойынша киім өндіруден Алматы облысы көш бастап тұр. Үштікке Шымкент пен Алматы қалалары кіреді.
Бүгін нарықтағы баға айдарында, облыс орталықтарындағы хостелдерде түнеп шығу ақысы қанша екенін салыстырамыз. Қазақстан бойынша хостелде түнеп шығу ақысы ең арзан өңір Павлодар. Бір адамның төсек орны үшін мұнда 1000 теңге төлейсіз. Ақтөбеде 1500-нан. Алматы қаласында хостелді 2000 теңгеден табуға болады. Атырау мен Шымкентте баға шамалас, яғни 3000-нан. Ақтауда 3500-нан. Ел бойынша хостел ақысы қымбат қала Нұрсултан. Мұнда бір орын 4500-дай тұрады. Енді валюта бағамына тоқталса, Қазақстан қор биржасында ақштың 1 доллары 425 теңге 67 тиынға тең. Евро 504 теңге 2 тиын. Ресей рублі 5 теңге 64 тиын деп белгіленген. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Талғатбек, ақпаратыңызға рахмет. Кезекті жарнамаға берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Румыния астанасы Бухаресте Абай Құнанбайұлының туғанына 175 жыл толуына орай ақын әрі көрнекті ойшылға ескерткіш орнатылды. Іс-шараға Румыния жоғарғы лауазымды тұлғалары мен белгілі қоғам және мәдениет қайраткерлері шетелдік қонақтар қатысты. Олардың арасында Румынияның экс-президенті, парламент палатасының вице-спикері, Қазақстан-Румыния парламентаралық достық тобының төрағасы Флорин Юрдака бар. Салтанатты ашқан Қазақстанның Румыниядағы елшісі Нұрбах Рүстемов, Абай ескерткіші екі халықтың өзара құрметінің айқын белгісі екен атап өтті. Жиында Абай қара сөздерінің румын тіліне аудармасының таныстырылымы өтті. Қазақ халқының ұлттық ерекшелігін бейнелейтін суретші Алуа Теленованың туындылары көрсетілді. Достық үйінде отбасы күніне орай мама фото көрмесі тұсау кесілді. Көрмеде 24 батырананың суреті қойылған, осындай туындылармен табысқа кенелген әйелдердің бейнесін үлгі ету көзделген. Ана бір қолмен бесік тербетсе, бір қолмен әлемді тербетет деген қағиданы басты ұстанымға айналдырдық дейді ұйымдастырушылар. Бұл суреттерді салыстыра келе Қазақстандық қоғамның сан қырлығы мен бірегейлігін сезінуге болады. Әр этностың салт-дәстүрлері арқылы көрінеді. Сондай-ақ аналар кеңесінің 4 мүшесі Қазақстан халқы ассамблеясына 25 жыл мерейтойлық төсбелгімен марапатталды. Аналар кеңесінде бірге еңбек атқарып келе жатырмыз. Кейбіреулерге материалдық көмектесе, кейбіреулерге духовно көмектесіп жатырмыз. Еңбегімді бағалағыма көп рахмет айтқым келеді. Әрбір семьяда қуаныш бола берсін осындай. Жобаға қатысушылардың бірі 92 жастағы Роза Долгиева, ол Кавказан халықтардың жаппай қоныс аудару кезінде Қазақстанға келген. Батырана 7 баланы тәрбиелеген, оның 24 немересі, 39 шөбересі және бір неменесі бар. Казахи нас, когда привезли, хорошо приняли. Бізді қазақ халқы құшақ жая қарсы алды. Ол заман өте ауыр еді. Бізді неге жер аударған әлі күнге дейін түсінбедім. Барша қолдаған қазақ халқына алғысым шексіз. Әзірге айтарымыз осы. Әлеуметтік арақашықтықты сақтай жүріңіздер. Мен сіздермен қоштасам, аман болайық.